тарих ағай құрметті достар бүгін оспан батырдың замандасы әділеттіліктің жаршысы зуха батыр туралы ақпарат айтатын боламыз ендеше бастайық зуха батыр 1866 жылы қазіргі шығыс қазақстан облысының зайсан ауданының кендірлік деген жерінде дүниеге келген жастайынан құранды жатқайтқан білімді әрі жерек бала болған деседі оның әкесі сәбит хиуа уфа қаласында білім алып жеті медресе ашып 500 ден астам шәкірт тәрбиелеген зуханың қытайға көшіп кету себебінің бірі әділетсіздік болуы мүмкін ол жергілікті жерлердің мен байлар тарапынан әлсіздер мен кедейлерге жасалған қысым туралы патшаға хат жазады осы хаттан кейін зуханы аңдушылар көбейіп оған және отбасына күн көрсетпейді осы оқиғалардан соң ол отбасын жинап қытайға көшіп кеткен екен зуха батырдың өмір сүру кезеңі қазақ даласында большевиктердің дәурені жүріп тұрған кезеңмен тұспа тұс келеді оның үстіне ресей патшалығының колонизациясы да бар ол осының барлығымен күресіп келген зуха батыр қазақ жерінде болған алғашқы құрылтайға қатысқан алаш орда басшыларымен де қарым қатынас орнатқан дегенде ақпарат бар сонымен қатар зуха батыр қала әкімшілік тарапына жасалған салықтардың халыққа зияны көп екендігін дәлелдеп салықтан босату туралы үкімге дейін қол жеткізген екен зуха батырдың ұлы қизата қажының сөзінше цинь башысы басшысы әкесін өлтіруге талай рет бойырық берген себебі халық әкесін қатты құрметтеген екен 1929 жылы зуха батыр мен оның 54 жақтасымен бірге кендірлік ауылында өлтіріліп кеткен зуха батырдың басын ертіс өзеніндегі көпірге 40 күнге іліп қойған деген де әңіме бар кейіннен қазақтардан құрылған делегация қытайлықтарға барып денесін сұраған екен зуха батырдың үлкен ұлы сұлтан шәріп тайджи әкесі үшін кектеніп көргенімен одан ештеңе шықпады Қытайлықтардан көрген қысымнан кейін олар алтайдан 1938 жылға дейін барқа көлге қарай қон аударады айта кететін маңызды жайт қазіргі зуханың ұрпақтары әлемнің түкпір түкпірінде маңызды қызметтер атқарады солардың бірі есим саваш зухраның немересі қазіргі таңда францияның крей қаласында қала әкімінің орынбасары міне достар зуха батырдың өмірбаяны туралы қысқаша ақпаратты аяқтаймыз видеоны таныстарыңызға достарыңызға жіберіңіздер тағы да қызықты мақалалар оқыңыз келсе е хистори нүкте kz сайтына кіріп қысырты мақалалар таба аласыз тарих ағай